беруші ардагерлердің бірінші қалалық ашық байқауына қош келдіңіздер. Байқауымыздың негізгі мақсаты ұлтымыздың ұлы құндылықтарының бірі бата беру дәстүрін дәріптеу, жаңғырту, кейінгі ұрпақты жоғары адамгершілік, таза сөйлеу мәдениетіне, рухани тазалыққа, имандылыққа және әдептілікке тәрбиелеу. Уахит Әміржанов Аманғали, Айтқалиев Базарбай, Батырхайыров Ақмырза. Қошеметке отырайық. Досқалиев Жамбыл, Кеңесәлиев Сабыр, Қалекешев Марал, Сарбалауы, Қашқынов Айтқали, Құбашев Боранғали, Мекебай Оңғар, Мұратолла Тілек қабыл, Мұғашев Зейнеден, Нығымет Малғыбай, Рахметов Саясат, Сасаев Амандық, Темірболат Тасқали, Харесов Мәдениет. Қат бойынша елесіндегі бағалар. Пайдалы бидің жасы бойы ұлғайған шағында Сырым би бата сұрай беріпті. Сонда Сырым би бұлай бата берген екен. Халқыңның данасы бол, ортаңның санасы бол, жағын түспей жамандық көрме, бар елдің ағасы бол. Кеудің толған бауыр болсын, арқан қаранардай жауыр болсын, үйіңнен дүбір кетпесін, құлағыңнан сыбыр кетпесін. Жасың жетпістен өтпесін депті. Солай деп, Малайзар бетін сипағанда Сырым қолын жайған күйі отырып қалды дейді. Сырым батаны қабылдап неге бетін сипамайсың дегенде, мен батаңыздың соңғы жағына түсінбей қалдым деген екен. Ал түсінбесең түсіндірейін. Соңғы жағында ұтқан жасым жетпістен аспасын деген сөзім болар. Мен жасым жетпіске келгенше халыққа керек болдым, халық маған керек болды. Мен жасым жетпістен асқан соң мен ешкімге керек болмай қалдым, халық та маған керек болмай қалды. Жасым жетпіске жеткенше мен самғап жүрген қыран едім, мен тең болдым. Сондықтан Сырым, сен мен көрген қорлықты сен көрмесін деп саған жетпістен артық жүз жас бере алмай тұрмын. Алла тағала саған жүз жас берсе де сен жасай бер, мен оны қызғанбаймын деп батасын аяқтаған екен. Ұлттық салт дәстүр бойынша бата. Ұл балаға бата деген бір көрініс болсын деген ойменен немеремді ертіп келіп едім. Ассалаумағалейкум ата. Уағалейкум ассалам балам. Аяғыңнан келді, кім болдың? Танымай қалдым. Жасың құтты болсын. Туғанның төрінен қасиетті зейнен ата елінен Аманбай ұлы Айбат деген балаңыз боламын. Оо, бәрекелді балам. Қасиетті зейнеден атаның ауылынанмын деп. Жарайды. Онда сен тілегіңді орындай. Шаруаңды айта бер. Бәрекелді талабын қолын қосын. Қолыңды жаймен саған бата берейін. О, балам, саған жаратқан ием, Жүсіптің дидарын берсін, Мұхамбеттің иманын берсін, жаныңа таланың келдігін берсін, Әзірет Әлидің ерлігін берсін, Абылайдың байрағын берсін, Бауыржан батырдың айбарын берсін, еліңе ырыс құт орнасын, жеріңе тыныштық орнасын, өсек аяғыңа құрбаны болмассың, озбырлардың шұлғауы болмассың. Алыс жолдарда, қалың орманда, тайғанақ мұздарда көлденең келер қазадан, жазықсыз төлген жазадан әулие әмбиелер қорғасын.
ата баба аруақтары болмасын. Осы берген батамның бәрі сөзімнің нәрі Алланың құлағына шалып періштелер әумин десін. Алла бар. Бата дар бақ болсын саған батам. Қыз ұзату батасында ұзатылып бара жатқан қызға берілетін бата дейді. Жомарттың қолын берсін, жорықтың жолын берсін, асаудың арғын берсін, түнгөттің жарығын берсін, асқар таудың таңдығын берсін, қорқұлқыстың таңғынын берсін, даланың жазықтығын берсін, гүлдің нәзіктігін берсін, теңіздің тереңдігін берсін, қыранның көрегендігін берсін, лашымның жүрегін берсін, нағыз достың тілегін берсін, мәңгі бақи ажырамас шын ғашықтың тілегін берсін. Әмин. Менің біріншілерім айтар батам 1991 жылы қараша айында қонау құрбауда ұялы жұрттар үлкен жиналыс болды. Сол жиналыста елбасы Нұрсұлтан әбішұлы Назарбаев келіп оны президенттікке үміткерлік етті. Сол жиналыста көруге мынау келдің бе кіші жүздей елге келуге келсе бізәдір қарсалар 8 жасар баласы 80-де қарт атасы ақсамайлы анасы бәрі бүгін әгірдің қолында келіп батасы иллахи әмин. Біз қазақ деген ел едік, өксіп егілген, қабырғамыз сүгілген. Бүгінде қуанып жүр балалар, ағам Сұлтан болды деп жоры жерге төгілген. Келдің енді көріп кет, Атырау Маңғыстау барасың, бір құраған қарағын өндірістің арнасың, өзіңді тығырата қолдасың. Патша болсаң әділ бол, қара қалды қақ жарған біреуі бұлай болмасын. Дұшпандық саған қатер ай менен қырықшілден асасын қорғап асасын қорғасын. Мәдинада Мұхаммед, Түркістанда Қожа Ахмет, Маңғыстауда Пірбекет, Атырауда Исатай, бұрынғы баба аруағы әрқашан сені қалыптарың оң қосып қарақтарын мынау бүгінгі қосқан отауларын биік болсын. Қашанда сіздерге қыдырата жолдас болсын. Мынау дүния тұрғанша тұрыңыздар, осы өмірде қойдыңған тұрыңыздар. Бүкіл дүние аман болсын. Оның ішінде кемеңгер басшымыз Нұрсұлтан әбішұлы басқарған Қазақстан аман болсын. Елімізде қой ішінде боз тұрған жұмыртқалаған заман болсын. Қазына қарттарымыз қадірлі болсын. Біздің аға жеңгелеріміз қазыналы болсын. Қарттарымыз құлдиза қазыналы болсын. Балаларымызға жақсылық игілік етсін. Немерелеріміз әкім болсын. Жиендеріміз ақын болсын. Той той боласын, бұл үйде мереке бола берсін. Бұл мынау үйімізде қазақы қарабамалар тола берсін.